Алайда Қазақстанда атом электростанциясының салынуы мүмкін деген күннен ақ бұл идеяға күмәнмен қарайтындар жоқ емес. Әрине, ең әуелі оларда қауіпсіздік мәселесі толғандырады. Бұл тұрғыда мамандар алаңдауға негіз жоқ екенін айтады. Заманауи атом электростанциялары апат қаупын барынша азайтатын көп деңгейлі қауіпсіздік жүйесімен жабдықталған. Сондықтан Чернобыль апатының қайталану ықтималдығы 10 миллион жылда бір оқиғаға тең екен. Қазіргі кездегі реакторлар 3-ші плюс және 3-ші буынды ядролық реакторлар, олар негізгі мақсаты осы электроэнергиясын өндірумен қатар осы қауіпсіздікке ең үлкен көңіл бөлінген болатын. Және де осы реакторлардың қауіпсіздігіне келетін болсақ, оларда пассивті және активті қауіпсіздік жүйелері бар. Мысалға келтіретін болсақ, ол 9 балдық жел сілкінісіне төзіп бере алады. Yeah, there are concerns in all countries in the world. Біздің компания электроэнергиясымен қамтамасыз ету саласында Еуропадағы ең ірі компаниялардың бірі. Біз үшін қауіпсіздік басты назарда. Ядролық энергетика қалдықтарды шығармайтын түсінген жөн. Еуропалық одақ оны жасыл энергетика көздерінің қатарына қосты. Біз болашақта Қазақстанмен бұл салада жан-жақты ынтымақтастық құруға ниеттіміз.